Қалайсыздар? Ноябрь айы негізі біздің ай десем болатын шығар, иә. 2 ноябрь жолдасымның, 3 ноябрь қызымның туған күні. Екісіне үлгермей қалдым деп әлі күнге де айтамын ғой. Күйеуім осы қызымды көтерген кезде жолдасыма айтып едім, көрде тұр, мен ертең 27-сіме сенің туған күніңе 30 жасыңа подарка қылып берем деп едім. 30 жас подаркінен асырып бердім ғой. 2 жыл уақыттың қалай зу етіп өтіп кеткенін де білмей қалыппыз ғой. Уақыт шіркін, ой, ұстай алмайсың уақытты деген осыдан қалған шығар. Бірақ бұл жолы туған күнге жолдасым қатыспай қалды. Алдында ренжіп қалдым деп едім ғой. Сол үшін ренжігем ғой. Негізі 2-3 туған күні атап өтеміз деп жоспарлағанбыз ғой. Бірақ біздің жоспарымыз алаң дегені болады деген сол екен. Ну ладно деп, жолдасым болмаса да қызымның көңілінің настроениесін көтеру керек деп, үйдегі екеуі бір туған күн емес, 2 туған күн ғой, білесіздер ғой енді. Ұлым айтып, ертең аяң туған күні десем, ұлым ренжіп жүр ғой. Жоқ, менің де туған күнім деп, я ладно, екеуің де туған күндерің деп, сөйтіп 2 балаң да туған күні осылай атап өттік. Жаным қызым негізі өзі Машаға ұқсайды, сондықтан осындай Машаның безендірген суреттерін алдым да. Мынаны тұрғызудың өзі оңай нәрсе емес екен. Былай көзбен қарап тұрсаң оп-оңай нәрсе сияқты ғой. Бірақ артында тұрған ана бір жылтырдың өзінің наклейкасымен жабыстыра салсам, сөйтіп шардың бәрін жабыстырып болғаннан кейін бар. Өзінің клейі шарды көтермей, общем, бәрі жерге түсіп кетті да. Ананың бәрі бір-біріне шатасып, общем, скотчқа жабысып быт-жыт болды ғой. Сода не керек, қой құрсын, мынау болмайды дедім да. Қайтада магазинге барып келейін деп 2 баланы салып алдым да. Солай не керек, Куликовскийді, үй жағымыздан Куликовский, Құдай берген Куликовский ашылған, Куликовскийдің тортын алып, манағыдай қайтадан жылтырды алып, құрсын үйге келіп қайтадан істедім ғой. Әдеттегідей кішкентай үйге барып, бірінші тортымызды үрлеп, тамағымызды ішіп, шай тамағымызды, столымызды дайындаған столымызды жеп, солай үлкен үйге барып суретке түсірдім қызымды. Енді мына шарды миллион рет тұрғызған шығармын, әйтеуір әрең деген тұрды. Енді түспей тұруға адам нервысына тиіп скотчтап әбден скотчтап тастадым жарға. Енді қалай алынатынын Құдай білсін. Ал сіздерге менің оформлением ұнады ма? Ұнаса лайк басып, комментарий жазып, құттықтау жазып кетіңіздер.